Ғали Орманов атындағы кітапхана 1973 жылы құрылған. Алғашында кітапхана Октябрь көшесіндегі бір қабатты ғимаратта орналасты. Сол кезде кітапхана қорында 5263 дана кітап болды. Ал бүгінде Ғали Орманов атындағы кітапхана қоры 565 мың кітаптан асады. Кітап қорын қалыптастыруда Мәскеу, Қазан университеттері және Рязань, Целиноград педагогикалық институттарының кітапханалары елеулі көмек көрсеткен. Дүниежүзілік әдебиет кітапханасының жазылу басылымдарының 200 томын кітапхана қорына кітапхана меңгерушісі Людмила Курканская тарту еткен. Осыдан 33 жыл бұрын университет кітапханасы мына екі қабатты жаңа ғимаратқа көшті. 2004 жылдың қыркүйек айында ЖМУ кітапханасына жерлес ақынымыз Ғали Ормановтың есімі берілді. Кітапхана үш залдан тұрады. Бас оқу залы, каталогтар мен картотека залы, докторанттар мен магистранттарға арналған зал және мерзімді басылымдарды оқу залы. Кітапхана университетінің білім беру бағдарламаларына сәйкес келетін кітап қорын және заманауи электрондық ресурстарды, оқу үдерісіне қажетті оқу құралдарды, ғылыми әдебиет және ақпараттармен толық қамтамасыз етеді. Жыл сайын кітапхана қоры жаңа оқулықтармен толығады. Қазіргі уақытта кітапхана Smart Жетісу сандық платформасы арқылы кітапханалық ақпараттық бағдарлама бойынша жұмыс істейді. Кітапхана картотекасын университеттің ортақ желісіне қосылған компьютер арқылы онлайн алуға болады. Бүгінгі күнде университеттің Ғали Орманов атындағы кітапханасының көп салалы кітап қоры 565 мыңнан астам кітаптан тұрады. Университеттің күнделікті оқу, тәрбие және ғылыми процесінде кітапхана өз оқырмандары үшін оңтайлы жағдай жасауға тырысады. Кітапхананың барлық қызметі оқырмандарды жайлы сезінуге, қажетті ақпаратты алуға, қызметкерлердің көңіл бөлуіне бағытталған. Бүгінгі таңда кітапханада кәсіби мамандар қызмет атқарады. Кітапхананың университет сайтында, әлеуметтік желілерде, веб парақшаларда бар. Онда кітапханада ұйымдастырылған рухани танымдық шаралар, жаңа кітаптар, түрлі көрмелер жайлы ақпараттар беріледі. Оқу залында кітапханаға келушілерге арналған көрме бар. Бұнда Ильяс Жансүгіров, Ғали Ормановтың таңдаулы еңбектері, 100 жаңа оқулық, рухани жаңғыру бағытындағы кітаптар және университет оқытушыларының ғылыми еңбектері қойылған. Ғали Орманов атындағы кітапхана университетінің ақпараттық, білім беру және мәдени орталығы бола отырып, сапалы білім беруге және жоғары білікті мамандар даярлауға үлес қоса береді.